Баршаға сәлем. Бүгін біз сопақ үстелдің үстінде жиналып жатырмыз. Жанында. Жанында, иә. Өйткені Қарға сериалының авторларымен көрісіп, Қарға сериалын талқыламақпыз. Және де содан бастайық. Негізі басында идея болды, идея кімнен болды, қайдан туды, содан бастасақ. Сәлем барлықтарыңызға. Басында идея қайдан туды? Негізі біз өзіміз сол КВНшік болғаннан кейін, әзілді комедия жазып үйреніп қалғаннан кейін бір осындай бір драма жазып көру керек еді негізі деп қазіргі өзекті мәселелерді көрсететін. Сол кезде басында идея негізі «Мошенниктер» деген сериал болған. Бірінші серияда да әр геройларды көрсеткен кезде біз олар сондай өмір сүріп жүрді деп ойладық, көрсеттік, бірақ басында біз сондай мошенниктер туралы жасаймыз ба дегенбіз. Соны ары қарай уже дамыта уже драматический болғаннан кейін, содан кейін сол детдомның балалары деп не істеп, соны ары қарай дамытып, сол соңында Қарға болып шықты осындай жоба. Жалпы команда қалай жиналды? Басында біз Жасұлан Дастенов, Адлет Жұмабек, сол үшеуміз сценарийді жаза бастадық. Бір нұсқасын жаздық, сосын қайтып екінші нұсқасын жаздық, сосын үшінші нұсқасын жаздық. Бір жылдай кетті. Уақыт ең андай көп уақыт алған жоба сценарий деп айтсақ болады. Сосын тағда Украинада бір драматург кісі бар. Сол кісімен драма жағын кішкене бізге көмектесін, редактура жасасын деп, сол кісімен уже не істеген кезде қайтып бірінші вариантына келіп, сол бірінші вариантын ары қарай дамытып, осылай жасады. Соны 4 адам жазды. Содан кейін Салемнен андай тест-шут режиссерларға. Тест-шут жасалды, 8 ба, сондай жұмысты қарады. Соның ішінен ең андай жаман таңдап алдық. Соның ішінен сол Салем өздері бөлек таңдады, біз бөлек таңдадық, и біздің нелеріміз сәйкес келді сол бір жұмысқа, и сол жұмыс сол бейбіт өнердің жұмысы болып шықты. Содан ары қарай кішкене тағы да ары қарай сценарийді уже жазып бітіріп, сразу съемкаға кеттік. Бұлай даже кішкене дайындалатын уақытта болмады негізі көп. Сол команда, сосын бейбіттің өзінің командасы, көпшілігі солар болды. Бейбіт өзінің звукорежиссерін, өзінің досыма, білмеймін, соған костюмерін алып келді. Оператормен келді, өзіме ыңғайлы болады. Біз енді сол режиссер енді түсіретін адам болғаннан кейін сондай нелерге барып, бәрін келісіп, сөйтіп не істедік. Сөйтіп команда жиналды, и сосын съемка басталды. Кастинг болды, параллельно уже не басталып жатқан, сценарий жазылып жатып, бітейін деп жатқан кастингтер болды. Сол бейбіттің түсірген тест-шутының ішіндегі актерлардан бізге 3-ін алдық. Бірақ 2. Данияр түскен жоқ, Данияр жоқ, бірақ ол актерлар вообще басқа рөлдерге кетіп қалды. Сол біздің өзіміз енді образдар жазып, создавать еткен образдарға кішкене бейбіттің таңдаған актерлар кішкене дұрыс келмеді, и біз соңында әйтеуір бірге ақылдасып, бейбітті әйтеуір көндіріп, сөйтіп актерларды таңдап алдық. Бейбіт, сізді несімен қызықтырды жоба, және қалай тест-шутты жеңіп кеттіңіз, қалай ойлайсыз? 21 жылдың аяғында маған осындай ұсыныс келді. Тест-шутқа қатысасың ба деген сол Салем Social Mediaдан келді. Маған синопсиспен бірінші сериясының сценария келді. Ең бірінші... Общий такой расширенный синопсис, наверное, пришел тогда. Да. И, получается, пришел, я прочитал, мне понравилась сама тематика, направление, в целом, меня сама тема сериала заинтересовала. Потому что до этого, то, что я снимал, у меня были телевизионные сериалы, все равно было такое, что, больше такое ремесло, скажем так, то есть, не совсем мое было, скажем так, вот. И здесь вот именно, что для меня было решающим фактором, что вот
именно близкая мне тема, близкий мне жанр, скажем так. Написал режиссерскую экспликацию сначала, вот, ну, то есть свое видение, как я это вижу, как я считаю, должно это сниматься, какие актеры должны участвовать. Кстати, вот эти все 8 режиссеров, они все писали вот эти режиссерские, да? Там даже, кажется, больше. Да, да, и изначально? у всех там один абзац, там где-то, не знаю, 3-4 предложения. У Бейбита было 78 абзацев. У меня где-то около 10 или 12 страниц было. жазып сосын Қазақша емес, орысша столько воды там, конечно. Не, ну мне потом сказали, что это наоборот, типа, было Да, хорошо. да, да. Вот, а потом, получается, где-то 2-3 месяца была тишина, там как раз были разные события у нас в стране происходили, вот, и после этого в 22-м году, получается, в марте у нас был тест-шут здесь, в Салеме, и вот как раз, ну, там участвовали мои знакомые, друзья, вот Алдияр, мой близкий друг, участвовал, Байракимов, Берег Жаханов участвовал, Артур Исабаев. На тест-шуте? На тест-шуте, да. На этот же проект? На этот же проект, да. То есть там 8 режиссеров было. Я знаю все их слабые стороны дегендей, да? Нет, на самом деле очень сильные режиссеры были, очень сильные работы. Потом посмотрел. Мы как раз вот с Алдияром вместе мы собрались у меня дома и смотрели все эти 8 работ. Мне интересно было вот именно как одни и те же, там нам 2 сцены, получается, давали. Там даже по стилистике разные вообще были. Что Да. хорошо было, можно было там выбирать из чего. И там не было такого прям одинакового и по стилю, а там такие разные. Ну, каждый просто по-своему понял, наверное. То, что еще в академии нам говорили, что вот дай там 10 режиссерам один и тот же сценарий, они снимут 10 разных фильмов. А тут, получается, я прям увидел на практике, насколько это может отличаться, потому что реально 8 разных работ получилось, и очень интересно было. Вот. Такой, очень классный опыт, на самом деле. Не только даже то, что вот я прошел и так далее, а вообще в целом поучаствовать в тест-шуте было прикольно. Вот. И, мне повезло. Что нам понравилось первое, то, что Бейбит прям вник в этот весь процесс, прям написал прям очень досконально, то, что он прочел этот сценарий, там что-то добавил, там я бы, может, так поменял, там где-то, и вот это вот тоже понравилось. Но мы не знали то, что работу вот эту, которую смотрели, то, что это тот же человек, который изначально писал вот эти. У нас потому что было так, то, что, получается, 8 человек, когда комиссия, то есть, как редколлегия, я не знаю, смотрели работы, там не писались имена, там писалось там тест-шут номер 2, у меня был тест-шут номер 2, и они, получается, просто как бы по номерам, и уже дальше... Мы, да, выбрали там 2, что ли, что-то такое, и с Салеми что-то они тоже выбрали, и, оказывается, попало в один из 2, и, оказывается, вот работа. Каст қалай жиналды? С кастингом кішкене проблема болды, өйткені басында бір кастинг директор болды, сосын ол кісі кетіп қалды, сосын екіншісі келді, сосын кішкене қиналып қалдық, уже съемканың алдында кейбір геройларды уже не істедік, таңдадық. Мысалға, Данияр келіп, басында көрсетіп кетті, бізге прям өте жақсы ұнады, Бейбіт бір қарсы болды, соңына дейін. Бірақ біз кастингті ары қарай тағы да қарастыра бердік, басқа Қазыбекті көрейік деп, не нашли, потом утвердили или убедили его. А Былайхан тоже с ними, өйткені бізде анау орыс бала керек болды да, қазақша. В общем, шашын бояп, линза тақтыру арзанырақ түседі деп. А что, айтпайсыз тоже, вы же против были? Мы до конца были против. Почему? Потому что чуть-чуть было все-таки вот это вот, то, что мы его покрасим, то, что не похож, он же вообще похож такой, да. Вообще на этот, как сказать, даже не на казаха похож, не наш, да, вот такой чуть-чуть. Сондай болғаннан кейін мы прям переживали, а так по игре, в принципе, все нормально было, и соңында енді басқа ешкім таппаған, тем более тоже у него желание такое хорошее было. Бейбіт бір звондағаннан Тараздан ба таксимен келе салды, ертең кірді, тест-шут ол сразу. Бізге айтпай. Иә, жоқ, қашан осы жақта тұрасың, жоқ, мен Тараздан келдім ғой деймін, говорю, ох, ничего себе, уже. Вот это отношение, то, что... Бір күннің ішінде. Да. Қазір сол вокзалда жатырмын деді. Азғайда барасың, вокзалға барасың. Сағат 11-де оған звондап, Да. айттық, келе аласың ба? И то бүйтіп шашыңды бояп көрейік, давай көрейікші деген кезде, он говорит, хорошо дедім, біз қалада жүрген шығар деп ойладық. Сөйтсек Тараздан таксимен түнде шығып кеткен, сол келді, соны ұнады, то, что ынтасы бәрі несі. И соны все жарайды, онда уже уақытта қысып жатыр, уже дайындалу керек бейбіттерге, сөйтіп не істедік. Сосын вообще негіз басында бізде андай болған, то, что главный геройлардың бәрін біз неизвестных, в смысле, ноунеймов возьмем деп.
солай қалды негізі. Сол вообще сондай актерларды аламыз деп не істедік. Соның басында уже бәрі жинала бастады. Біз главный герой тоже іздедік, да? Бір екі театрдың актерлары келді. Бірақ не то. Соның тағы да бір актер, оның гонорары кішкене слишком болып кетті. И то там уақыты кішкене ыңғайсыздау. Сосын сол мен өзім досыма звондадым. Соны звондадым, осылай главный роль бар. Мен үшін өте андай бір ыстық проект, жаңа бір не, направление, поддержи меня как друг, бюджет ты знаешь, но зато главная роль, в принципе, интересная. Ну и для тебя ты всегда такой, везде веселый, вот такой, а здесь, наоборот, противоположность, прям про ребенка, который 13 лет жил в детдоме, потом еще 10 лет, нет, наоборот, 10 лет жил в детдоме, потом 13 лет еще отсидел, там, түрмеден шыққан, это представь, какой образ, ну, саған да кішкене не болып көретін шығар, ну, поддержи меня, потому что это проект для меня очень важный проект, новый направление. Сөйтіп сол өзіміздің досымызды, Шаконы сөйтіп сценарий жібердім сразу Америкаға, оқып көр міне деп. Соны келді, кездестік, айтып берді. Менде бұландай жағдай болды. Жалпы съемкаға, кино, сериал дегенге кішігірім көңілім қалып жүрген кездерім болды. Сөйтіп кішігірім андай өзім, енді депрессия демей қояйын, өзімде күйзеліс дейді. Иә, сондай бір моменттер болып қалды да. Сөйтіп былай ойладым да, Америкаға кетіп қалдым. Геннадий Головтың бойын көру үшін. Вот енді, осыдан енді түспеймін деп ойладым. Сөйтіп Сәкен звондады, жаңа ғана айтқан, сөйтіп бір сценарийін жіберді. Мен деген көңіл көтеріп жүрмін. Сан-Францискода, Лос-Анджелесте, сосын Лас-Вегасқа бардым, анау, мынау деген сияқты. Оқыдың ба? Оқымадым дедім. Сосын бір кезде отырып Гранд Каньонда жақсы оқиыншы дедім. Гранд Каньонда бірінші сериясын оқи бастадым. Жаздым. Мен жоқпын ғой. Қайда мен кішкентай бала? Жоқ, сен 4-ші серияда пайда болдың. Екінші, үшінші сериясын оқыдым. Жоқпын мен. 4-ші сериядан бастап былай оқыдым. Мен көтере алмайтын сияқтым дедім, осындай рөлді. Бірақ енді өзімнің кішігірім состоянием сонда жақын болып тұрды. Енді егер осы рөлге түс көмегің тисін десең, мен онда дайындалайын дедім. Бейбітте көрді, бүкіл Сәкенге келіп қалай істеймін, не болады, бұл деген жай ғана андай менің бұның алдындағы түсіп жүрген жобаларға ұқсамайды мүлдем, сол үшін кішігірім жұмыс істеу керек. Сол кезден бастап өзімді мындай бір искусственный депрессияға салдым. Көптеген андай ауыр киноларды көріп, мысалы «Реквием по мечте», «Таксист», «Игла», жалпы андай «Груз 200», өзімде андай ауыр тиетін, жүрегіме ауыр тиетін киноларды көріп, іздендім, қалай істеймін, қалай болатын. Бейбітпен біраз сөйлестім, Сәкенмен біраз сөйлестім, біздің... Одан еще больше депрессия. Еще андай болды, ол бірінші күн съемочный күн бітті, и Шаколардың несі премьерасы болып отырған, пацанская история киносын. И ол айтады, маған бару керек, все тез түсірдік, Шако кетті, и ертеңінде кеп тұр. Енді танытқанға ұйықтамаған ғой, там понятно ары қарай. Предпоказано. И кішкене ауырыңқырап тұр, андаймын да. И андай әрең ойнап жүр да, вообще, типа, маған тиіспеңдерші деп. Я говорю, вот же твое состояние. Вот такие игры. Все, понял. И андай прям попадайын жақсы. Сол состоянияны, сосын деген бүкіл жобаның соңына дейін сауға тырыстым. Ұйықтамай. Премьераға барып. Күнде премьераға барып. Жалпы кейіпкерің андай алқаш емес. Кек алатын адамды, сен кекке жақынсың ба өзің жалпы? Мен өзім өз басым бұрын жаман кекшіл адам болатын. Шынымен де еще андай артынан жүріп, кәдімгідей қуалап өсіп. Таслақтырып. Жетпей жатса да, жоқ қой, істеп кетілер, балалар бар ғой. Істеп, хотя. Жолда біреумен ерегесіп қалса, кәдімгідей соны қуып жетіп көзіне қарап
сосын уақыт өте келе ойлайсың да, оно мне надо? Өзімнің нервімді тратить етіп соларға. Бұл жоба менің өмірімді мүлдем 100% өзгертті деп айта аламын. Мен бір-екі интервьюларымда айтқам, мен қандай бір түстер керген, сосын деген. Жалпы былай айтсақ, біз бақыттымыз ғой. Әке-шешеміз бар. Басымыздан да бір сол біздің кейіпкерлерімізді сомдаған кейіпкерлерімізде ондай қиындық көрген жоқпыз біз деген. Сосын былай ойлап қарадым, қой, не істеп жатырмын мен? Қой керек қой, жалпы. Егер осындай бір жақсы жаңалықты, жақсы мындай бір ойды насихаттап жүрген кезде өміріміз дұрыс болмаса өтірік болып кетеді ғой. Сол үшін мен деген қанат деген түсіме кірді. Бір-екі рет былай ойландым, енді сол осы жылдан бастап мүлдем өмірге деген, өзіме деген көзқарасты ауыстырдым, шыны керек. Так что мен осы Қарға сериалына өте қуаныштымын менің өмірімде болғанына. Қарға сериалына менің кейіпкеріме Қанатқа рахмет айтқым келеді. Біздің менімен бірге болған партнерларыма, продюсерге маған сеніп, тек осы шако болады деген сияқты. Бейбітпен де біраз енді сөйлестік, оның жобаларын көрдім. Мен оның алдында да Бейбіттің жобаларын көріп жүрген екен. Бірақ ол Бейбіт түсірген білген жоқпын. Енді ары қарай менде бір осындай бір жақсы көретін бір сөзім бар. Проект заканчивается, люди остаются. Жоба біткенмен адам бітпейді деген сияқты. И я думаю, что этот проект таким и является. Даже проект закончился, но проект остался в сердце как некое такое вот, наверное, правило жизни, основа взята. Все, спасибо, у меня все. Вот ты говорил, партнеры, первые впечатления. Я честно вам скажу, по поводу партнеров, я старался близко не подпускать. На самом деле, во-первых, в ходе, конечно, мы шутили, там, дурачились, но как-то так вот, чтобы... По ходу пьесы мой персонаж, я контактировал, шутили, прикалывались, но как-то так не сильно контактировали. Контактировал больше с Акеном, с сценаристом, с режиссером, какие-то там свои эти. Почему? Потому что мой персонаж, как только он 13 лет был в детском доме и 13 лет был в тюрьме. 26-27 лет, он всю свою жизнь не видел свободы. И он не видел дружбы. Как только это мой личный такой был опыт. Ну, я думаю, что я справился с этим, когда уже в конце проекта, конечно, мы там оставались, болтали там, когда вот на Копчегае снимали, там на трассе, мы там замерзли, и как-то былай айтқанда бауыр басып қалмау керек болып тұрды да, чтобы они все равно какое-то такое вот расстояние, да? Детская дружба, она осталась, но сейчас в данный момент это посторонние люди для меня. И вот этот момент типа, да, вот вы там, я здесь, и вот такие моменты. Но я со своей стороны скажу, что это потрясающие люди. Ну, как говорится, хороший человек — это не профессия. И, наверное, когда ты отдаешься проекту, проект приходит тебе, ну, дает тебе ответку тоже. Конечно, были в моей жизни проекты, в которых я приходилось сниматься ради денег. Приходилось сниматься просто потому, что нужно было сниматься. Да? Проект ради проекта. А когда ты отдаешься проекту и какую-то душу вкладываешь, и он тоже воздает тебе. И я подумал, что типа от моего отношения к проекту пойдет такой фидбэк и от партнеров. Я вообще был в шоке, что, вот, допустим, что касается Аси. Она не профессиональная актриса, но она с 7 профессиональных актеров. И я такой, ну блин, да не может быть, что типа, ну не актриса. И тут ответственность была на каждом этапе. Когда вот тут Сакен, он мне близкий человек, на самом деле. Очень много нас связывает, очень много разговоров, очень много слез, много радости. Это такой вот человек, который попросил меня, ну мне нужна помощь. И деньги, я думаю, не важно. И когда вот собирались, мы закончили проект, я говорил, что проект о том, что нужно посмотреть по сторонам, о том, что мы забываем, что у нас есть люди с такой судьбой. И я начал делать такой вот буст в своей жизни именно в этом проекте. И я видел, что начали подтягиваться пацаны. Пацаны, девчонки, все, вот так вот пошла такая волна. И когда вот
знаешь, ты когда вот работаешь на площадке, да, вот в кадре, и, ну, это жизнь. Это у каждого свои каноны, там, свои какие-то в голове кредо по жизни. Но когда ты видишь, ну, то даже операторы, группа, администрация, они видят то, что ты отдаешься проекту сильно, и оператор говорит, все, давайте еще снимем. Я говорю, ребята, давайте дубль сделаем. Все, дубль. И тогда вот такая сплоченность команды. Был ли проект трудным? Очень трудным. Мы понимаем, что это не госбюджет, это такое вот. Но мы знаем то, что Salem Social Media делает проекты, которые остаются в сердцах и делают какое-то назидание. Все проекты. И этот проект тоже тому пример. И такая, когда волна идет, и, ну, эта машина, она сработала. В один из дней я очень сильно заболел. Очень сильно. Я приехал на площадку. Я сам по себе вспыльчивый. Ну, все, кто со мной работал, знают то, что я там... Но я всегда за правду. И в один из проектов, дней я очень сильно заболел. Я говорю, все, я съемок не буду, я уехал. Никаких оров, криков, ссоров, ничего не было. Я поехал, я 2 дня лечился, приехал, они остановили проект. И мы продолжили дальше. Спокойно, не было никаких претензий и так далее. И каждый знал свою позицию. Каждый знал, что за каждым из нас стоит другой человек. И потом, что в будущем зритель увидит не кино, не сериал, а какое-то, наверное, мораль, такое правило жизни. Вот такая вот история. Круто. Я даже не знаю, как переходить к следующему вопросу. Мы пошли. Сізде дебют болды. Қалай жалпы актерлікке келдіңіз? Сол туралы айта кетсеңіздер. Жобаға қалай келдіңіз? Несімен ұнады? Енді дебют дейтіндей бұл менің бірінші ролім болған жоқ. Бұған дейін бір кішігірім ғана эпизодтар болды. Жалпы актерлыққа мен кейбір актерларда кинодан театрға өтіп жатсам, менде кішкене керісінше болды да. Басында сол театр саласына мен шақырған болатын. Байронның Каин спектакліне Люцифер рөлін ойнауға. Маған сол үлкен бір тәжірибе болды. Актерлардың жұмысын көру, рөлмен жұмыс жасау, бірақ мен өзім актер ретінде ол жақта барымды көрсете алмадым, ашыла алмадым. Және содан кейін бір қалып-қалыпта какое-то вот чувство неудовлетворенности, что вот как-то ты знаешь, что как бы свои способности, может быть, что-то, то, что получила по генам и так далее, но вот как-то я не раскрылась. И на кастинг Салема я уже пришла в таком состоянии, я думала, так, все, хватит зажиматься, да, хватит стесняться, думаю, что как, ну, это ненормально, зачем тогда вообще этим, то есть быть в искусстве, если ты стесняешься. И вот как-то, видимо, это сказалось, что вот меня взяли на роль. Кстати, вот вспомнил просто, пока не забыл, у нас, когда мы отбирали... 2 актрисы. У нас 2 актрисы было, да. Выбрали. И когда пришла одна из актрис, вот другая девушка, она прям очень классно сыграла, и мы такие сидим, все, мы ее утверждаем. Вот профессиональная актриса, профессиональная с театра, актриса, что ли? да, нам прям очень понравилось, типа. И потом приходит Асель, мы такие, ну окей, пусть попробует. И Асель выдает. Нет, она то же самое выдает, также по актерской, а потом мы такие, ох, блин, что делать, вот это тоже хорошо. Но она заплакала прям, да, сцена до этого тоже вот это вот, она тоже вот так вот сразу моментально прям заплакала, и мы, в общем, с Асель тоже договорились. Я тоже пробовался на эту роль. Он я. просто, А ты уже побрился? Я чувствовала, да. Первый это я был. Соревнования. пришлось поменять. Первый день. Он был канатом изначально. Да, у Бебита вот он был Ханатом, потом Даута, который играл, Айрс, он был Хазбеком был у него. Темирхан, кто у тебя Темирхан был? Темирхан вообще другой человек был. Да. Темирхан, я, кстати, его, я ему говорю, вот Адильжан Шомбов, я его знаю, он, в принципе, по внешнему, мы, говорю, под него писали, когда изначально Темирхан писали под него. Он говорит, ну не знаю, что там, мне, говорит, я особо не вижу. Я говорю, хорошо, ладно, пойдем, я его в баню забрал, куда вот. Темирхан ходит, я привел Темирхан, вот такой проект, вот режиссер, говорю, вот пообщайтесь чуть-чуть, чтобы он понял. Он вот так пообщался, говорит, ну да, в принципе. Не, реально, просто изначально я видел чуть по-другому Темирхана, ну как бы прочитав сценарий. Учитывали. Да, он у меня такой был, то есть, ну, в голове у меня нарисовался таким более интеллигентным, что ли, таким более холодным и, как сказать, ну, чуть-чуть другой образ, да, был, да.
То есть... А у него же просто образ такой, вот шеф, он такой добряк, вот такой, поэтому ему даже Потом, когда потом тоже- просто мне Сакен, получается, сказал вот одну вещь про Темирхана. Буквально одно предложение. И у меня все вот построилось в голове. И тогда вот мы как раз познакомились с Адльжан ага. И я говорю, блин, все, точно, я понял, окей, давайте go. Что он вам такого сказал? Да, он то, что не стоит говорить на камеру. Бейбит это его вообще баня. Так Да, что да. секс. Ты сейчас отсюда не выйдешь, да? Тебе парит такой. Вот так вот, да, определить. Вот, ну, главное, Аярыса еще, да, тоже последний момент, да, утвердили? Не, Чё, Аярыса, Даута я нету? с самого начала хотел Аярыса именно На на роль. Даута. Нет, ты же на роль Хазбека же на Нет, нет, на роль Казбека он был в этом, в Дипломат, шуте, дипломат. но потом уже, когда сценарий был написан, я понял, что он... ну, то Уже есть тоже, да, самый последний. Что подходит. будем делать? Что, Даут, искали. Давай, ладно. Я Аярыса, настаивал, Даже еще я на просто пробах поставил была бы же с на Аяросом, он же уже тогда. ну вот, мы потом говорим, да, давайте, да. У нас потом был кастинг-директор в итоге, Мага, да, там ему привет тоже. Он сам был этим актером массовых сцен, но потом как кастинг-директором стал очень. Он привел с собой ассистентов своих, 2 человека. Просто мы это чуть-чуть намучились, конечно, с кастингом. Я Маге это в лицо говорил всегда, да. И у него был ассистент, а мы ищем на роль этого, Нурали ищем человека. И ассистент что-то на него смотрит, ты хочешь снимать? Такой мимо проходил. Да, ну давай на Нурали, в принципе, подходишь. А потом он, оказывается, сын Куандык ага, тоже это, я говорю, ничего себе, Мага меня не стишь. В общем, вот так вот и Нурали у нас появился, и все актеры. Потом с детьми тоже мы очень долго мучились, да, прям, дети, потому что у нас Дети были у нас с самого последние начала, да. 3 дня последние 5 съемочные, 5 дней в конце, и мы даже в процессе съемок искали детей. Очень долго, и вот Каната прям нашли, прям тоже последний, там, 2 дня остается до этих съемок с Мы, детьми, мы, да, и получается, потом прям перед отправляют там пробу, говорят, в принципе, подходит, но чуть-чуть с казахским чуть-чуть проблемы у него были, как у Бейбита, да, там, на русском, с акцентом чуть-чуть. Но что понравилось, он, оказывается, он такой опытный, он играл с Дулга, оказывается, нескольких этих. Вот это. И прям повезло то, что и дети прям очень понравились. Асем, там, Шанель в детстве. Тоже. Нам в многих моментах, если честно, прям везло в плане того, что вот дети, у нас же было, в общем, сколько, 27 смен, и мы уже 22 смены отсняли, у нас там 2 дня перерыв до съемок детского дома, детский дом в самом конце был. И у нас реально мы сидим, блин, что делать, у нас детей нет, у нас реально там, мы пару человек утвердили, а остальных вот буквально в последние дни, последний момент, и реально вот так получалось, что дети вот во многом похожие, интересные получились. Ну, то есть именно Аярасына, скажем так, вот у нас утверждение было. Повезло. Повезло, нам везде. реально. А бить детей, это кому в голову пришло вообще? Бить детей, ну это вот мы сценарий же писали, мы как бы, когда уже в процессе написания, то, что это детдом, там это, я думаю, все знают. Ну, в любом случае, как бы там к ним так и относятся. И вот эта сцена была, как бы разочарование, да, то, что вот даже Дулга аға сол сахнаны түсіретін кезде келіп, ой, жоқ, мен андай министерство істейтін адам, мен ұрмаймын деп ана Әділжан ағам бір видеолар бар ғой, айтып берген сол сахнаны. Прям өте мен де мен жоқ мен ұрмаймын. Бізге айтқан жоқ еще? Иә, бізге айтып жатыр, маған айтып жатыр да, сол мен енді площадкада жүрмін тоже как редактор, анау маған керек нәрселер по сценарию бәрі дұрыс. Аға ұру керек, жоқ ұрмаймын сені. Жоқ, уайымдама, говорит, мен саған жасап беремін. И мен уже ол кісіге не деп айтасың уже андай. Содан кейін келіп, жарайды енді көрейік, блин. И Әділжан аға, Әділжан, может, сіз айтып көресіз. Ұрсыншы там, маған сценарий бойынша керек ол, анау разочарование керек, Қанаттың главный там өмірден вообще, он и так разочарован, а здесь нужно вообще еще большее разочарование. Это вот удар, вот это то, что вот переломный момент, то, что он наоборот, оказывается, просто шутил. Сонымен жоқ ұрмаймын, и все, Бейбітке келем, настроением түсіп кеткен, отырмын, қарап, қалай болады екен қазір, не істейді деп. И сосын отыр іздесіп, бах, шапалақ ұрған мен. Өзім мынандай болып, я думаю, блин. Қанаттың да кішкентайда, қамбардың да көзі
уже Қамбарды да уже. и қамбар иә сол жерде оның уже андай опыты көрсетті, ол андай білмейтін адам андай шапалақ алғаннан кейін сол жерде уже кішкене не істеп қоя ма деп қорқып қалды, а бірақ ол до конца ойнап көзіне жас алып прям бұрылып кетіп қалды да, и ары қарай барып уже камерадан тыс уже жылап қайтып келіп уже түсінді. И мен сол кезде түсіндім андай опыт, үлкен ағаларымыздың то что андай нелер, сондай ходтары бар, ана бала просто қазір біліп тұрса кішкене не істейді деген сол үшін. Онда шын реакциясы болды қамбардың. Иә, прям. Еще анам көзінше айтып тұр, жоқ, қалай мен баланы ұрамын. Анау соған мәзін ұрмайтын болды деп. Довольный стоит такой в кадре. Неожиданчик такой. Прям бетіне кәдімгі қызарып, не істеп қалды, ізі қалып қалды. Дианаға оралсақ, Диананың жалпы ауыр сахналары көп. Қалай дайындалдыңыз оған? Жалпы сіз үшін ең ауыр сахна қандай болды? Ауыр сахналардан қорықтым жалпы. Бірақ ең бірінші ауыр сахна ол Қанатпен Диананың монологы, Қанатқа шындықты айтатыны. Сол сахнадан қорқып жүрдім. Бере алам ба, состоянияны ұстай алмай, жылау керек бір жағынан. Бәрі шынайы болғанда қаладым. Сөйтіп съемкаға 2 күн қалғанда жатар алдым, ұйықтар алдым жаттым да, түн уже түнгі сағат 2, ертең тағы да ерте тұру, бірақ жоқ, тағы бір оқып алайыншы деп репетиция жасап отырдым да, и почему-то маған келді вот это вот состояние, ее, то, что вот насколько, оказывается, это ужасно, что ты вот живешь одна, нету ни единой родной души, там не то, что мамы, папы, да, даже вот, и вот эти вот фразы, которые она говорит, ал мен қайда барам, менің кімім бар, вот она тогда во мне родилась, и вот это состояние родилось, вот, в общем, я почувствовала, насколько вот это такая трагедия, что действительно, оказывается, даже некому пойти попросить помощи, ни одной души нет в этом большом мире, да, казалось бы. И вот сол состояние 2 күн бойы бүйтіп ұстап жүрдім, да, и вот, да. Я помню даже, оказывается, это была репетиция. Первый раз в начале мы репетировали мизансцену, а я уже не могу, у меня вот это все прет. Я говорю, стой, держи слезы, говорю, сейчас камера будет. Нет, а еще вот, оператор, он, оказывается, не нажал, а просто он репетировал. Блин, а у меня там все прет, и я вся плачу, мы Да, я вся рыдаю, и мы, еще главное, никто не говорит стоп. До конца отрепетировали, я все выплакала, и он говорит, блин, почему я не нажал рек? Я говорю, елки-палки. Да, и Репетиция просто была, да, и не... Екі сахнасы прям ауыр, потому что біз даже сосын монтажда отырып қарап жатқан кезде, сол 8-9 серігі подряд, да, вроде бір рет бірінші... 7-8 ба, бірінші балам бар деп айтады, потом уже про изнасилование. Уже монтажда отырып, и тоже хочешь, не хочешь, көзге жас келіп, и монтажда енді бір-ақ рет қарамайсың, 15-20 рет қарайсың, тем более бейбіт жинағанда оның басында. Тағы да қарай бересің, там, түзеп, бәрін чистить етіп. Сол кезде эфир каждый раз. Вот у меня тоже до сих пор, да, такое. Жақсы сахналар болды. Енді ол сол шынайылықтан шыққан сезім болғаннан шығар. Көрермендерге де қатты ұнады ғой. Көрермендердің көбісі жазады, Диана, молодец. Я фанат. Да, біз үшін де прям, да. Крашиха. Жоқ, енді айтып кеткендей, шынымен де әр актер бір жанын салып жұмыс істеген проект болды. Сондықтан болар такой результат. Чего, он согласится? Да, я думаю, он согласится. О, вон он идет. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, что звали? Мы сегодня снимаем продвижение для Пахкелин, я вам текст отправила. Можете посмотреть, пожалуйста? Құрметті көрермендер, Аппақ келін сериалын көріп беріңіз. Соның фильмі шығады 14 желтоқсан күні. Ол фильмде ене мен келіннің қарым-қатынасы, енесі немересін қызғанып, сол немересін келіннен алып кеткісі келеді. Анау келін бергісі келмейді. Сосын соңына дейін барлығын айтып берсең, иә? В общем, келіңіздер, көріңіздер, менің де басыма сондай проблемалар алып бұйырсын. Аминь. Аминь. Все. Вы что мутите? Все. Снял?
қоныс құтты болсын. Іші жанға сыртым алға толсын. Бөлек шыққан қалай екен? Көзіңнің жасы түйіліпті ғой. Ал берекелі болсын. Мама? Ошы, сен мына қатына ұйықтамаған ба? Мама? Туғаннан бері өзім қарап келе жатырмын. Маған әбден үйреніп алған. Тамағын берем, атқа мінет. Масқара ғой мыналар. Бала керек болса екіншісін өздерін туып алыңдар. Абылай. Я Абылайда сөйлесің кішкене. Сөйлей алады. Умеет говорить. Ол сөйлей алады. Тілім бар десең. Қазақша білемін мен. Никита деп. Сіздер Қинамайсыз қандай қиындықтар болды? айта бер. Не, онда басынан бастаймын. Наверное, солай. Таразда туған керек. 1900 жылы. В общем, короче, тест-шут туралы айттық қой біз. Біз вообще негізі бейбіт екенбіз особо таныс емеспіз на самом деле. Просто 2021 жылы мен 3-ші курс оқып бітіріп жатқан кезде театральныйда Таразда. Алматыға арман қойып келем, короче. Типа, давай съемкаларды көрейін мен енді деп ше. Ақырын. Өзіме айттым, типа, мен массовкаға бармаймын. Эпизод болса, ну, нормальный эпизод с нормальными актерами, которые уже аты бар. В общем, көрейін. И кастингтерге барам, ары-бері, в общем, жіберем, короче, типа, портфолио істеп қойдым өзіме. И бір күні бір проектке өтем. Короче, барып түсем, мен ол жерде бір-ақ серияда ғана ойнаймын, короче. И бейбітке подписаться етіп қоям. Просто подписался еще. В общем... Даже лайк қоймаймын деді. Да такой себе просто. Такая жесть на всякий случай. Каким-то образом мен 4-ші курста оқып бітіріп жатқан кезде сол уақытта Ирина деген кастинг директор болды, по-моему. Сол кезде маған типа предложение түседі. Можешь типа снять видеопробу осылай. Мен түсіріп жіберем қанатқа. Вас утвердили, мен үйдің ішінде жүгіріп жүрмін. Ну нафиг, короче. А ты шут. Тест-шут, иә. Тегін еще. Тегін. Оны білмейсің пока. Нет, оның бәрін уже конкретно біліп тұрмын мен. Елде қазір сұрақ болуы мүмкін, зачем или почему, ты что, дебил что ли, анау-мынау деген сияқты. Просто, наверное, это кому-то будет сейчас мотивацией, енді бастап келе жатқандар болса, мен өзім на самом деле енді бастап келе жатырмын, мойындау керек. Арманы или желаниясы бар балаларға просто көп актерлар айтуы мүмкін, зачем, типа, ақшасы аз болса, анау или там мынау. Надо уметь просто смотреть на будущее, типа, долговидность болу керек, мен ойымша ше. Просто менде өзімде интуиция болды сондай. Это мое, типа, көру керек. Надо, в общем, взяться деген сияқты. Здесь, кстати, вот можно сказать реально судьба в плане того, что я изначально тебя не хотел утверждать, именно на ты шут. Да. Потому что еще на роль каната вообще не подходит. да, он не подходит, а у меня других вариантов не было. Мы даже как бы реально, когда сериал уже готовили, канат был самый сложный, нам тяжело было подобрать, и Шарып нам пришел в голову, то есть уже ближе к концу, потому что, ну, мы тоже, у него же амплуа другое, и потом уже... Какое? Ты как будто сам не знаешь. Не, мы искали Ханата, вообще хотели этого. Он такой холодный же должен быть. Острые козырьки, вот Томас Шелби, вот такой образ должен был быть. Он такой расчетливый, умный, который много не разговаривает, да. И... Не Шако, да? Вообще не Шако, по идее. Ну в этом же и фишка. Да. Вам нужен же не Шако. Да. Это же правильно. Вот и он и Я же сделал могу же вообще. Вот, доказательство. Смог. В общем, у нас, то есть уже даже во время подготовки к съемкам самого сериала были проблемы с канатом. И потом, получается, в тест-шуте он сыграл, все нормально, мы тест-шут утвердили. И уже потом, когда у нас была подготовка к проекту, мы не могли найти роль на кого-то на роль Никиты, да. Нет, мы реально сидели, общались насчет кастинга и вот думали, что делать с Никитой. Реально у нас проблема была в том, чтобы Никита должен разговаривать на казахском языке. Он айтып кетті ғой, вообще басқа нәрсе айтып отыр ғой сен. И потом, получается, то есть случайно мы подумали, блин, а Сакен говорит, у тебя же вот играл, который этого каната. Я говорю, блин, а что если реально попробовать? Мы ему в 11 часов вечера мы ему звоним, и он на следующий день. Я говорю, завтра сможешь с утра подъехать в Салем? Типа, ты здесь где-то рядом? Тараздан таксимен келді. Он, айтқан жоқ. Где он, что он? В плане того, что это так было, мимолетная как бы мысль, типа вот... Да, уақыт, бейбіт, давай. Ладно, что, монтаж есть? Все съемки вот так прошли же нас. Бейбіт, давай, тезетик, уақыт, локацияны тапсыру. Короче, вот, и он приехал. Я буду говорить до конца, ничего не знаю.
Короче, это была судьба реально. Ну, много было моментов, где совпадало. То есть были случайности, которые привели его к его роли. Сен жалғастыра бер, иә. Сен Никитасың дегенде таң қалдырды ма? Вообще жаңағы әңгімені дальше жалғастырып кетейін. И осы сұраққа жауап келеді да сол кезде. Короче, енді хабарласып тұр ғой маған осылай. Если, наверное, просто так сен шашыңды бояйсың ба деп айтқан кезде, типа сен әнші боласың, например. Шашыңды бояйсың ба, мен қуасың ба деп айтатын едім, наверное. А тут, типа, роль, осылайсы, шашыңды бояп, давай линза тақ көрейік. Это самый ключевой момент, потому что не үшін келіскенім. Все актеры хотят трансформироваться. Бірінші пробаларда жібердің да, еще Никитаға деп. Бірінші пробалар жіберді, но по внешности не подходит. Ол кезде еще мен кішкене темнокожий болдым, кішкене күнге күйген жас, потому что. И поэтому согласился. А так на НТ1-ға шақырса, шашыңды боя деп бармайсың сен. Да, скорее всего. Это утверждение кішкене болды. Понимание. Да, просто это трансформация қалайды барлық актер. Типа как Кристиан Бейл деген сияқты. И, наверное, мен ойлағам. Актер болсам, если типа 40 жасымда келетін шығармын мұндай нәрсеге деген. А тут типа судьба так осылай келіп тұр маған. Давай көрейін. Надо взяться, это типа, может, удача такая, короче. Наверное, қазір ақшасы аз болуы мүмкін, но зато это будет бонусом, наверное, в будущем. Типа, может, после этого гонорар өсіп кетуі мүмкін деген сияқты. Поэтому надо так смотреть, типа, долговидность болу керек. Да, Екінші сезонда жоқсың. Енді Никитаға келетін болсақ, вообще уақыт аз болды дайындыққа. На самом деле, өте аз болды. И андай сұрақ болды менде өзімде. Енді орыс ұлтының өкілдері қалай қарайды маған, короче. Типа, он же какой вообще русский деген сияқты сондай комментарийлар бола ма дедім. Құдайға шүкір ондай болған жоқ, мен пока көрген жоқпын. Наоборот, маған да көбісі айтты, анау орыс жігіт күшті. Білесің ба неге болған жоқ? Орыстар қараған жоқ қой. Сериал қазақша ғой қайда. Нет, бар екен қарағанда. Жоқ, қазақ жігіттерде қыздарда... Минутка национализма. Жоқ, қазақ жігіттер қыздар көрген кезде, анау орыс жігіт күшті ойнап шықты деп айтты. Көбісі жоқ, сенді. Орыс жігіт кәдімгідей, қайдан таптыңдар анау орыс жігіт дейді маған көбісі. Таза қиналмай қазақша сөйлейді. Да, ең қиын болған момент уже басында маған қиын болды. Шашты бояған, потому что іштей ойлайсың, блин, а если болмай қалса? Таразға қалай қайтамын? На самом деле, типа, болмай қалса қалай болады? Жараспай қалса бояп алғаннан кейін. Пока это, типа, утвердили деп айтты, потом шашын бояды. А пока договор нәрсе жоқ, возможно, типа, продюсер блин, шашы онша емес, короче, уберите нахрен деп айтуы мүмкін еді, на самом деле. Негізі айтқам сөйтіп. Так и было, да? Негізі айтқам сөйтіп. Нет, уже сондай нәрсе болып қалуы мүмкін еді, уже сол кезде ойлап бастадым, блин, қалай болады. Короче, мен была, не была, көрек. Линза таққан өте қиын болды. Линзаны съемка басталмай тұрып бір-екі күн алдын. Специально көшеде, там, Москва торговый центрдің ішінде тағып жүрдім. Специально, типа, елдің... Москва ма еще специально? Да, потому что сол жақын... Сейчас нельзя говорить, еще вырежем, есентай. Сол жақын болды қызым. Соның ішінде специально тағып жүрдім, елдер қалай қарайды екен деп. Ну, было, қалай айтсам екен, комплекс пайда болды менде содан кейін. Короче. Ну, елдер өте странно қарай бастады маған. Просто иду, и мен пристально, специально қарап өтемін да, былай бәріне ше. И біреулер қорқып қалады, қыздар кішкене. А біреулер типа құлағын сырмайды, анан типа көзің көрінбейді, что за фигня деген сияқты. Сол жерден шықпай сценарий оқып дайындалдым. Туысқанда үйдегілермен вообще сөйлескен жоқпын. Звондаса, балам қалай, жағдайың қалай, осылай деп сұрайды ғой енді. Менде әке шешем жоқ дедім. Мен детдомның баласымын. Қайдағы апай, мен Никитамын. Бәрі 11 лет я работал ради этого. Бәрі жақсы. Ладно, хорошо, давайте, короче. И депрессивный музыкалар, в общем, русский рэпчиктардан, короче. Типа, мама, бір нәрсе, забери меня, изгой, бір нәрсе деген сияқты. Сондай нәрселерден, короче. Я же русский рэпчик начал слышать. И, Блин, на самом деле, наверное, осының бәрі, типа, детали, которые, типа, ключевой моменттер, которые помогли мне. Ну, по сценарию Никитаға келетін болсақ, басында бізде не болған кезде репетиция болды. Короче, репетицияда мен өте қатты ауырдым. Это было жестко, на самом деле. Мен өте қатты ауырдым, мен ешкімге айтқан жоқпын ауырып жүргенімді. И бейбіт қасыма келеді. Ауырып болғанда, типа, тұмау болып қалдың ба? Да.
короче тұмау болғанда сен екенсің ғой бәріне жұқтырып жүрген. басым ауырып, короче, мигрень сияқты бір нәрсе болады менде. Это когда Өзім пар, түсінемін, эти слабость. общие пробы, да, были? Да, общий проба болған кезде. И бейбіт қайта жақын өрт, ты че, хочешь меня подвоить, не подведи меня, короче, осы. это- А бізге актерский кішкене ұнамай жатыр да. Былай. У нас как было вообще, мы, получается, с Акеном сидим, и он мне говорит, типа, у нас было два варианта на Никиту. Қайт микрофонда болдың ба? Айта бер. Не, ну реально твоя история в плане того, что два варианта на Никиту, и Сакену больше нравился другой вариант. Честно же, да? Честно. Нет, реально, потом он мне говорит, типа, давай, ладно, тот или этот. Я говорю, давайте я все-таки Аблай, вот его образ мне больше всего нравится, он сможет. Он говорит, точно, уверен? Я говорю, да, уверен. Говорит, смотри на твоей совести, говорит, если вдруг он косяканет, короче, на тебе будет. Типа, уже болды съемка басталайын деп тұр, маған подвести нельзя, короче. Бірақ еще ответ жоқ. Әлі мы утвердили, нету, шашын бояп тастаған. Сосын Нет, на тот момент уже утвердили. перед съемками уже линзаны тақты, сол, нет, все деп. Үйге барып, короче, оранып, жатып, демалып, ертесіне нормально болдым. И басында сценарийді мен көп оқып жүргем, на самом деле. Көп оқып жүрдім, и өзіме айттым, короче. Все, нельзя, оқыма. Оқысан, уже театральный кетіп қалады. Сен интонация ондай болмау керек, контраст әдемі болу керек дедім өзіме. Типа, даже сұрақ қойған өзінде, типа, біз қазір айтсақ болады, ты можешь поднять стул? Или ты можешь поднять стул? Разный контраст болу керек дедім да, и көп оқуға болмайды дедім өзіме. Потом именно драматический сценаларына Никитаның тоже басында оқып жүрдім да, и оқыған жоқпын. Когда Настяның білетін кезі, или там Настяның типа файлдарын көріп қоятын кез, андай предлагаемые обстоятельства, надо жить здесь и сейчас дедім. Бірінші рет естігендей болу керек, лучше ұмытып кете сал, короче. Солай ұмытып кеттім мен бәрін. И в ходе выборканы алып көріп жүрген кезде ғана біліп аттым мен уже дальше. Солай. В общем, как-то так. И, не знаю, на самом деле, мен бұл проектке я очень благодарен бәріне, партнерам, командаға, режиссерға, продюсерге. Мен өзім сендім іштей. Не знаю, әркімнің өзінің ішінде сенім болу керек, на самом деле. Если сен сомневаться етіп сенбей жүрсең, так и будет, значит. Мен өзім іштей сендім. И мен Шакон айтқанына қосыламын, на самом деле. Өте дұрыс істеді деп ойлаймын. То, что айтып тұр ғой, мен бәрін близко к себе не подпускал деп. Я тоже старался так. Күліп қоясың, но все-таки именно Никита мен Қанаттың образында, Шаконның арасында, Никита мен Қанаттың образында кішкене бар да, екеуінде конфликт бар. Внутренний конфликт бар кішкене. Но это не показывают они. Қапшығайда дос болып қалдық қой біздер. Сыртта отырған кезде, помнишь? Зрителям не надо об этом узнавать, типа, сенің персонаждарың бұрынғы нәрселер оларға маңызды емес. Это должно исходить изнутри, я так считаю. И поэтому это сказалось с лучшей стороны, я думаю, проектке. И соңында біз уже жобаны бітіріп, шапка отқан кезде біз бәріміз жылап, құшақтасып сөйтіп қоштасқанбыз. Сондай болды. Да, сондай болған. Бір қимастық болды. Сол үшін это было кайф, короче. Да, круто. Ал енді әнші, актер, шоуменге бір сөз берейікші. Данияр Оян. мырза. Біраз, мен ешкім байқаған жоқ, бір ұйықтап алдым мен. Бір ұйықтап алдым мен, ешкім байқаған жоқ. Жалпы осы Қарға сериалына түскен басқа қырларыңызға көмектесті ма? Актерский жағынан, тек сол жағынан көмектесті деп айтыламын. Өйткені мен өзімді как актер ретінде халыққа өзімнің арманым да болды ол көрсету. Жалпы мен өзім мамандығым болғаннан кейін өзім сол Жүргенов өнер академиясында 4 жыл сол 4 қабырғаның ішінде білім алып шықтым. Өзіміздің ұлы Қазақстанның әйгілі қылып жүрген Асанәлі Әшімовтың шеберханасында білім алдым. Жалпы негізі осы актерлық шеберлікті оқып жүрген кез келген азамат және азаматшалардың барлығы, бірақ цель олардың барлығында тек қана театр емес, сол кино әлеміне қадам басу. Негізгі армандар сол. Сол енді менің сол бала кезден бергі арманым және осы академия қабырғасында да арманым сол болды. Кастингке мен 4 жыл, 5 жыл прям сол академия қабырғасында да академияға түспей тұрып та кастингтерге баратын. Бұл мен дебюттік рөлім. Ең алғашқы главный рөлдердің бірі. До этого тоже эпизод, там, массовка нам тоже болды, бастан кешті, енді оны айта берудің қажеті жоқ шығар. Жалпы сол дебюттік рөл армандардың бірі орындалды. Қалай дайындалдың сол?
менің енді бұл алғашқы роль болғандықтан 100%-ға салыну керек болды маған. Өйткені мен қазір фундамент осымен басталады менде. Фундамент осы рөлмен басталып тұр. Мені халық бірінші рет қалай қабылдайды, және ол біздің осы сериалды тек қана жай ғана көрермендер емес, осы салада жүрген өзімнің әріптестерім, театрда жұмыс істейтін, және өзіміздің ұстаздарымыз, одан бөлек өнер саласындағы, жалпы өнер саласындағы адамдар, режиссерлар көргендіктен барлығының көз алдында мен өзімнің актерлығымды көрсету үшін барым салу керек болды. Сол бағана Абылай айтқан секілді кішкене трансформация керек болды. Не болды? Ол мен ондай нәрсені бала кезімде армандайтын, бір кішкене арықтау, мүмкін бір толу керек болады, подкачаться надо, там анау. Сондай рөлдер ұнайтын, и кішкене мүмкін шашым абыросым, былай шетке сырып тастаған, өмірден шетке сырып тастаған адамның кейпін ойнау бір болды. Ана мен даже бомжды сондайды ойнау маған қызық та. Вот соның кішкене, бірақ өзім нан тауып жүрген салам басқаша. Ол бағандай шашым өзім тақал мұртты кішкене келмейді да. Мен істеп жүрген жұмысым как шоумен ретінде өйтіп шығатын болсам, гонорар былай қойып тастасаң, ақшасын айтсаң, сен түріңе қойып деп айтасың, сондай бағаға тұрмайсың деп айтады ғой мысалы. Сол секілді, бірақ сол дайындау сыртқы бірінші келбетпен дайындала бастадым. Ол кезде Сәкен ағалар көмектесті. Сенің образың осындай, Бейбіт аға айтты, там сенің осындай предысторияң мынандай, сен саған просто сен жүрген андай ертеңгі күніңді ойламайсың, сен қазіргі сәтті ойлайтын баласың, в общем. Саған бүткіл серьезный проблемалардың барлығы серьезный емес, өзіңді ғана ойлайсың, былай жүрген бір сөзбен айтқанда шутсың деді. Негізі басындағы образы бұл бізде андай дамушник, ұрлықшы сондай болатын. Никита мысалы СО-да істейтін, ол да андай айналарды ұрлайтын, там номер берді. Бағана айттыңыз, мошенник, бәрі вообще басында мошенниктер болған деп. Сондай болған. Қазіргі образы лучше сияқты, мен ойымша, өзіме қатты ұнады. Жаңағы кез келген ситуацияда адамдармен общение істеп кететін, в общем, артын ойламайтын бала ғой, былайша. Қарапайымдылықпен көрерменнің бір махаббатын алған сияқты. Өйткені көбісі Қазбек өлді деген кезде кәдімгідей. Ой, ол бөлек әңгіме кәдімгідей. Маған бәрі жылап, звондағандар болды ғой маған. Маған адамдар звондап жылайтын. Типа, бір рет трубканы аламын. Ты чё, умер, что ли? Прям солай. Мен Бейбіт звондаған ғой саған. Алла, Бейбіт, это пранк десең. Жоқ, сөйтіп бағандай звондап, жылап, кәдімгі бір рет бір қыз хабарласқан солай. Жылап тұр біреу, в общем, трубканы аламын, мен это клиенттер ма деп, алло, саламатсыз, айта беріңіз. Саламатсыз деп ше, кәдімгі сөйтіп жылап ше, мен там, алло, кім, мен туған туыстарым біреу ма деп, құдай сақтасын, жүрек түк-түк-түк. И мен бір хабар бірдеме айтайын деп отыр ма, кәдімгі серьезно кетіп қалған ма мен? Жылапты, жаназа жүргізесіз. Сөйтіп, кешіріңіз, сіз күшті ойнап шықтыңыз, біз анау. В общем, долго әңгіме. Жалпы негізі дайындық барысы ондай қатты несі. Кішкене Бейбіт ағамен, Сәкен ағалармен сөйлесіп, біздің осы сценарийге еңбек сіңген Жасұлан ағамен сөйлесіп, біраз өзімнің кейіпкерім жайында білдім. Постоянно дайындық үсті, ол кешке таман болатын. Сценарийді полный оқып, бастан аяқ болды. Біз, в общем, бірінші көрдік, өмірде қандай болды, и соны сразу, өмірдегі Қазбек осы, бұл особо, в принципе, даже көп ойнап керектер болған жоқ та Қазбекке. Өзің сразу айтып жүрдік, сен өзің өмірде қандайсың? Бұл дұрыс емес айтқаның. Ойнау керек емес. Қатты ауысудың керек емес. Оның барлық кейіпкерлеріміздің ойнайтын нәрсе көп қой жалпы. Қатты ауысқан жоқ, мысалы. Ауысып керек жоқ. Осы өзің қазір қандайсың? Андай өмірдегідей сөйтіп сөйлеп, не істей бер, андай прям кейбір кезде бүйтіп не істеп жатқан кезде жоқ. Рөлге живаться етпей қой, сен өзің Қазбексің. Трансформация керек жоқ. Бірақ Қазбектің рөлі менімше маған оңай болды. Не берген сияқты бір басқа кейбір кинолар болады ғой, бәрі жаман, бәрі негатив, бәрі жылайсың деген сияқты. Ал Қазбек соның арасында бір бүйтіп желтое пятно, солнышко беріп, сондай беріп жүрді да, и контраст солысымен де қызық болған сияқты. Бір жылап аласың, бір күліп аласың, бір жынданасың. Біз сол жазған кезде де оны сондай яркий, специально сондай қылып жасадық та, и соңында өлетін кезде андай, чтобы не болу үшін. Әсерлі болу. Әсерлі. Соны именно сол Қазбекті басынан бастап
Соны бірінші көрген кезде сразу. Ал енді бейбіттің әңгімесін сағынған шығарсыздар. У кого больше всего дублей было? Больше всего У дублей? него самого. У него Не, на самом деле, мы очень снимали малое количество дублей. Из-за того, что у нас было мало времени, из-за того, что нам Сакен сейчас скажет, Салим дал мало денег. Нет, реально у нас было 27 смен всего, и нам приходилось буквально 1-2 дубля, там 3 дубля. Без бейби-то мы за 10 сняли бы. Вот, и все очень хорошо справлялись на самом деле. Я не знаю, единственные моменты бывали, когда технически у нас там, скажем, не получалось. Нужно было одновременно, скажем, движение камеры синхронизировать, движение героев и в целом эмоции. То есть нужно было все это соединить в одно, тогда только было. А так я бы не сказал, что у кого-то прям... Можно я добавлю вот сцена, где Диана признается, мені зорлады деген сияқты. Сколько там было? Там же много было. Там у нас, да, вот там было много дублей. Кстати, изначально сцена была чуть по-другому написана, в плане, не написана, а мы с оператором ее чуть по-другому разводили. И на площадке у нас мы поняли, что это не работает. Мы сделали пару дублей, и смотрим, не работает. И я на ходу начал переделывать сцену, и говорю, давай, если она вот так выйдет, мы одним кадром это возьмем, будет отъезд и так далее. И оператор там свое тоже предложил видение. И вот тогда вот у нас получилось, из-за этого у нас, да, много было дублей, у нас еще нужно было, мы это снимали одним кадром же, получается. И нам нужно было, чтобы у нас пацаны на переднем плане ходили, на заднем, получается, Диана стояла, и потом уже наезд на нее. И у нас часто было там, то камеру кто-то перекроет, то не так встанет, то по композиции. Потом сходу жасалғаннан кейін қиын болды да, ал маған сол бүкіл дубль бойы жылап тұру керек болды, анау состояниені ұстап тұру. Маған қиын болды негізі. Получилась очень такая сильная сцена. Қиын болды. Негізі ондай сахналар көп болды. Басында ол бейбіттер өздері сызған, бірақ соен уже келген кезде жұмыс істемейтін нәрселер. И на ходу көп нәрселерді ауыстырдық. Өйткені уақыт болмады, да, там новый локации. А шынайы детдомда түсірдіңіздер? Жоқ. Детдом болғанда мектеп, интернат для малообеспеченных детей ма, сондай о жерде балалар... Санаторная школа. Или санаторная школа ма, сондай аталады, номер 15. Жоқ, о жерде, енді мен өзім лично детдомға барып көрмеймін, олар о жақта қандай болады деп. Только андай интернеттен көп қарадық суреттерін бәрін. Бірақ более-менее кішкене анау территориясы үлкендеу и өз анау бұрынғы зданиялар болғаны, бұрынғы форматта мектептер. И соның әйтеуір онда әрен таптық. Әкімшілікке, акиматқа хат жазып, бәрін рұқсатын алып, білім басқармасын, директорге рахмет, сол 15-ші мектептің. Бізді тоже түсініп, еще біз оның басында айтамыз ғой, детдом туралы айтсан, олар айтады да, біздің мектеп ол детдом емес қой. Сендер қалып, біздің мектеп детдом көрсе, а соен біз жоқ ол тәте не қып, про интернат. А ол интернат ясы. Интернаттағы балалар туралы біз үлкендер уже түсірді, бірақ соен басында көрсетеміз, қалай танысқандарын просто соны тез түсіріп көрсетеміз деп. Ана ішінде балаларды өлтіреді, біреу ұрады, ондай нәрселер. Я говорю, ешкімге ештеңке айтпаңдар, вообще ондай рұқсат бермейді. Сөйтіп соңында сондай болды, бірақ бірінші, екінші сериясы шыққанда уже сол тәтемізбен сөйлестік тоже, жақсы шықты, молодцы деп. Сол сізге де рахмет. Бәкенің жазасын алмағаны, это специально екінші сезонға не ме? Крючок деп айтсақ та болады, и сол Бәкені, басында жазып атқан кезде біз андай бір недосказанность не болады екен халық, и Темірхан это на самом деле пешка, а Бәке ол негізі қазіргі біздің сол олицетворение коррупции дейді ғой. Мы хотели вообще показать то, что вот это наша система, коррупция, вот это и есть Бәке, а те, кто вот пользуются ими, они хоть и уходят, там ничего не меняется, это все остается дегендей кішкене посыл болған, неге сөйтіп жеткіземіз өде. И былай қарасаңыз, и екінші сезонға да уже кішкене не сияқты да, крючок. Уже екінші сезонда... Екінші сезон болады ма? А оны біз пока білмейміз. Оны сол Салим Social Media мына подкасттан кейін не деп айтарын
менің 1286 сұрағым бітейін деп жатыр. 1286-ны көрдіңдер ме? 1286 жоқ. Мен білем ол проектте Алишердің несі болғаны, қалай түсірілгенін, бәрін естігеміз, қалай біліп жүреміз, бірақ мен өзім ондай проекттер қарай алмаймын негізі. Неге? Білмеймін, шыдамым жетпей ма, сондай, білмеймін, андай авторский, сондай прям не, бірақ енді қарға, мысалға, негізі то жанр жағынан сол почти бірдей болса да, но кішкене қарғаны более, как-то сказать, андай бір легче, что ли, более не да. Өзім, может, жазып көрдім, бірақ ондайларды көп шыдамым жетпейді, шын қарай алмаймын. Неге сіздің жобаларыңыздың көбісі Қ әрпінен басталады? Өте маңызды. Басында негізі сол Салем Social Media біз бастаған кезде, ол ең бірінші проект, негізі ашылған кезде ол ана веб-сериалдар бастағанда Айдаркулов Life деген проект болған. Сосын жаңа Қарапайым Қайрат пайда болды. Уже сол 5 сезон, қазір 5-шісі болып жатыр. Басында сол Қарапайым Қайрат болғаннан кейін сол андай канал Қарапайым Қайрат деп аталып кетті, QQ. Сосын Салемде негізі сол Қарапайым Қайрат біткеннен кейін енді сол өзінің жиналған аудиториясы бар, 1,5 миллион ба, енді соларға бір тағы да ары қарай сәкен қандай проект сен олар жақсы білесің, оларға не ұнайды, тағы да қандай проект жасайсың деген кезде біз осы қарға туралы не істегенбіз. Оның басында даже орысша названиесі болған, Крапива деп аталған. Крапива, да. Ну, это рабочий название болды да, біз оны не істеген жоқпыз. Қалақай ма? Қалақай, иә. И сосын осыны жасайын дедім мен, и біз ол кездегі уже гейм-продюс Қуатпен бәрмен уже утверждать етіп, все жаза бастадық бірінші сценарийін, сосын уже түсіретін кезде, сосын Қалақай деген кішкене андай алақай, балақай деген сияқтандай сондай, иә. И біздің жанрға келмейді, сол үшін соен қарға деп әйтеуір ойлап таптық, уже қарғалар туралы оқи бастаған кезде көп нәрселер білдік, жаңағындай өзінің сыңарын жоғалтып алса, олар кекшіл болатын, соен негізі ана әлемде вообще 3 тірі нелер соғыс ашатындар, ол 3-ақ не бар екен да, ол жаңа біз адамдар, екіншісі ол құмырсқалар, армия жинап бір-біріне соғысы, үшіншісі ол қарғалар. Оказывается, сол көп нәрселер, в принципе, осы біздің геройларға не келді. И сосын и как раз бізге айтты, сол каналда шығу керек болған, негіз Қарапайым Қайратта. И сол Қ болғаннан кейін, и атында сөйтіп соңында әйтеуір қарға бәрі вот прям совпало, все келді, и соң прям хороший название, и көрерменнің де көңілінен шықты деп ойлаймын. Сол қарға, и андай несі де болды. Қарғау сияқтан жетімдердің несінен жаман болады деп. И сонымен прям, можно сказать, идеально попали с названием, прям, қарға деп. Ну и традиционный соңғы сұрағым бар, әрі қайсыңыздан сұрайым. Сериал не туралы сіз үшін? Сериал негізі қазіргі замандағы ең үлкен осы біздің қоғамның дерті, ол коррупция туралы. Сериал қоғам туралы? Сериал махаббат туралы. Туыс, бауыр туралы сияқты меніңше. Маңыздылығы. Бәрін айтып болған сияқты, бірақ андай жетім балалардың тағдыры туралы ғой, енді яғни ол бағана қазіргі таңда балалар, ата-аналар баласын тастамасын, тастаса болашақта осындай болады деп. Қазіргі таңда ажырасу көп қой мысалы, сол сияқты деп ойлаймын. Сондайғы бір тәрбиелік орны бар. Иә, негізі көп те, әр көрермен өзіне сол керегін өзі тауып алады, негізі ішінен. Біздің просто өзіміздің айтқымыз келгені, негізі автор сценарий ретінде, сол автор идея ретінде, сол қазіргі қоғамдағы, тем более коррупцияны еще бір білім саласы жағынан көрсеткіміз келді. Бізде коррупция әр салада ғой көп. Өзімен просто анам көп жыл, 40 жылдай мұғалім болды мектепте, көп нәрселерді ішінен білеміз, қалай болады, не болады. И соны сол ішінен көрсеткіміз келді негізі. Білім саласында да көптеген коррупция бар, ол бірінші сол детдом, ол жерде детдомдағы балалар
ол жерде коррупция өте оңай жасалады жай мектепке қарағанда. Жай мектептен ата аналары бар, олар бірдеңке болып жатса сразу шум көтеріп, ал жерде ешкімі жоқ балаларда, қалай ешкімге керек емес, сондай балалар тұр, ол жерде одан да жаман негізі. И бұл сериалдан кейін көптеген комментарий, әр сериядан комментарийларын оқыдым негізі. Сол жерде кейбіреулер жазды, мысалы осы сериалдан кейін сондай мекемелерге бар, бір тексеру жасаса, сондай директорлер бұлар бар ғой негізі, қазіргі өмірде осындай ғой деп. И сол көбісі сол нәрсені көрді, көрермендердің жаңа сол комментарий бойынша. И біздің де сол как бы мақсатымыз енді көңілімізден шығушы еді, егер сондай бір тексеріс жүргізіп, бір тексеріп шықса, қарап шықса қазір. Сол кезде сол детдомдағы балаларға да кішкене көмегіміз тиіп қалатын шығар деген оймен негізі сондай проект жасағанбыз. Бейбіт. Бейбіт сөйлем. Ну, вообще, если вообще взять, то это, мне кажется, сериал о социальном неравенстве в целом. То есть сюда, да, и входит и коррупция, и все остальное. Именно о том, как у нас, и вообще во всем мире отличаются, скажем так, верхние слои населения от нижних, если смотреть по социальной лестнице, по тому, кто сколько зарабатывает даже. И как некоторые представители, такие как Темирхан, пользуются социально уязвимыми людьми, да, то есть детдомовцами. И коррупция — это один из таких моментов, через которые они, получается, вот, то есть проявляется это социальное неравенство и различие. Вот. И хотелось бы, конечно, да, чтобы у нас было меньше такого. Вот. Одним словом, как это называется? Социальное неравенство. Неравенство, да? Ну, неравенство, ну, именно здесь в социальном ключе. Я вспомнил, у меня история здесь одна. Я в свое время, в школьные годы у меня были друзья с детского дома, мы там общались, когда вот в Алмагуле мы с пацанами приезжали, там детские дома есть, мы с ними общались. И бывало, это вот по школе мы там куда-нибудь в кафешку пойдем и кушаем. Там один пацанчик был, Али, он всегда вот так ел. Потому что у него осталось, всегда отбирали. Я его буквально пару лет назад встретил, мы с ним в кафе пошли, короче, говорю, что делаешь, ты свободен? Говорю, давай пообедаем вместе. Да, давай. Вот. Я такой, все. И он так накрывает свою тарелку. Я говорю, что не осталось? Но мне кажется, что у меня заведут котлеты сейчас. А потом, понимаешь, я тоже очень много ходил на благотворительность, занимался в плане того, что был Дед Морозом был там, в детских домах. И такой, о, дети, там, с Новым годом, вы подготовили там какие-нибудь стишки. И говорит, я помню, один мальчик такой, ты же не Дед Мороз. Я говорю, нет, я Дед Мороз. Что ты гонишь? Я такой, слушай, ты лучше денег мне дай, говорит. Я говорю, зачем тебе деньги? Ой, зачем тебе деньги? Наверное, тебя же здесь кормят. Слышь, денег нету? Нет. Ну иди отсюда, слышь. Біз еще сценарийде көп нелерді қолданғанбыз. Оғынға дейін болған жаңалықтарда, про коррупцию, например, ана бір негізі Акимнің жаңа сумма, вот это все. То, что купить должность Акима, хотели там в Ақтөбе, что ли, где-то хотели продать должность Акима за $1,5 миллиона. Там, новость болған, нет, задержали же там, типа одного, да. Сондай болды, потом, помните еще одну женщину какую-то, Бахрейн, тоже девочек продавали, они вот это вот. Тоже вот это все мы как бы болған нәрселерді, да, мы туда прям старались такие. Ханат в детстве, вот как он же подбросили. Мусорку, да, почему вот тоже, да, шапка, да, то, что это очень много в последнее время там мусорка қалдырып кететін, вот это вот, то, что родители там пьют, там дом сгорел, и вот это там хотели мини такие истории. Вообще думали изначально будем снимать он, бәрін. Но Бейбит сказал, я такой не умею, и в общем решили, короче, показать вот так вот. Ну, да понял, атмосфера была. Алып қосарың болмаса, анандай. Да, нет, я все. И все? Я тоже могу разогнаться, но зачем? Давай, Илья Уминди.
Ну классно, я на самом деле тоже немножко подытожу со своей стороны. Главное, чтобы быть услышанным, чтобы этот проект был услышан теми людьми, которые... Я знаю, те люди, которые этим занимаются, никогда не посмотрят этот сериал. Этот наш проект, нашего такого маленького ребенка, которого мы создали. Люди, пожалуйста, следите за своими друзьями, за своими детьми, которые там тупо там женятся, разводятся и так далее. Родил ребенка, это большая ответственность. Не оставляйте его. Знаете, что кто-то там, даже да любой человек, который вот смотрит свою тарелку, знаете, что люди есть, которые, у него даже тарелки нету. Вот и все. Иә, Барыңды бағалау ғой. иә, сол ғой. Лучше не скажешь. Осымен онда отырысымызды тамамдайық. Рахмет келгендеріңіз. Сіздерге рахмет. Иә. Жоба үшін рахмет. Было вкусно все. Смотрел там? Да.